Қош келдіңіздер, құрметті көрермен. Бүгінгі видеода сіздермен жер бетінде өмір сүретін ең улы, ең қауіпті өрмекшілерді бірге қарастырамыз. Кейбірі адам өміріне қауіп төндіруі мүмкін, ал кейбірі өз түріне ғана тән ерекше уымен танымал. Онда кеттік. Бразилиялық қаңғыбас өрмекші. Бұл өрмекші әлемдегі ең улы өрмекшілердің қатарына кіреді. Тіпті Гиннес рекордтар кітабына енген. Ол адамның жүйке жүйесіне әсер етіп, тыныс алуын тоқтатып жіберуі мүмкін. Көбіне банан жәшіктерінен табылған жағдайлар болған. Сиднейлік варанкалы өрмекші. Австралиялық бұл өрмекші өте қауіпті. Ол адамның жүрек қызметіне әсер етеді. Тістеген соң 15 минут ішінде алғашқы белгілер білінеді. Сондықтан Австралияда арнайы сары су дайын тұр. Қызыл арқалы өрмекші. Тағы да Австралия. Кішкентай болғанымен уы өте күшті. Белгісі арқасындағы қызыл жолақ. Тістеген жағдайда бұлшық еттер тартылып, қатты ауырсыну тудырады. Боз жалғыз өрмекші. ақш-та жиі кездеседі. Уы тіндерді зақымдап, тістеген жер шіріп кетуі мүмкін. Өзі тыныш, бірақ байқаусызда қысылып қалса, қорғану үшін шағып алады. Алты көзді құм өрмекші. Африка мен Оңтүстік Америка шөлдерінде кездеседі. Құм арасында жақсы жасырынады. Уы қанның үйіп қалуына және мүшелердің істен шығуына келеді. Өте сирек шабуылдайды, бірақ соққысы ауыр. Чилилік жалғыз өрмекші. Уы адамның тінін ертіп жібере алады. Кейде тістеген жер ұзақ уақыт емделмей, тіпті терең жараға айналады. Сыртта еш қауіпті көрінбейді, бірақ салдары ауыр болуы мүмкін. Қара құрт. Өрмекшілердің ішіндегі ең танымал түрі. Қара дене, қызыл белгі, басты белгілері. Тістегенде дене дірілдеп, демалу қиындайды. Әсіресе балалар мен қарттарға қауіпті. Тышқан өрмекші. Атауы алдамшы, тышқан емес, тістегенде ауырсыну тудырады. Австралияда кездеседі. Уы Black Widowмен ұқсас болғандықтан сақтық қажет. Сары қапты өрмекші. Кішкентай, сары түсті. Еуропа мен Америкада кең таралған. Көп жағдайда адам төсегінде киім арасында жасырын жатады. Түнде шағуы мүмкін. Brazilian Wandering Spider. Бразилиялық қаңғыбас өрмекші қайтадан рейтингтің шыңында. Өте агрессивті, өте улы. Тіпті бірнеше адам өлімі осы өрмекшімен байланысты. Сол себепті оған ерекше назар аудару керек. Міне, әлемдегі ең улы 10 өрмекшімен таныстық. Өзі кішкентай болғанымен қауіпі орасан. Қайсысы сізге ең қорқынышты көрінді? Пікірге жазыңыз. Егер видео ұнаса, лайк басып, арнаға жазылуды ұмытпаңыз. Келесі видеода кездескенше аман болыңыз.